адам өмірі жаратушымен бірге болу арқылы маңызды әрі бағалы ал біздің аллаға жақындауымызға мына үш нәрсе кедергі болады біріншісі жаратушы мен пенденің арасына кедергі болатын ол нәпсі не істеймін десе де өзін тоқтатпай нәпсінің құлы болу екіншісі алла жайында жақсы ойда болмау ал үшіншісі шайтанға бойұсыну өйткені шайтан адамдарды алладан ұзақ етемін деп серт беріп қойды осылардың ішінен нәпсіге тоқтайтын болсақ рахаты бір сағаттық ал азабы ғасырға татиды пайдасыз істер арқылы нәпсіге құл болу өмірдің зая кетіп жатқандығының белгісі қасиетті құранда алла бұл өмірді ойын күлкі сауық сайран мекен деп суреттеген болатын қаншама адамдар жер бетінде жүріп өмірін зая өткізіп алды қаншама пенде өлшеп берілген ғұмырын ойын күлкіге айналдырғаны үшін қараңғы көрде азап шегіп жатыр алланы еске алуға жұмсайтын тым болмаса бір ақ сәтті армандап жатыр өкініштісі көпшілік адам өмірдің мәнін жер бауырына кірген соң біліп жатады